Так, үйіме қарай келіп алайын мен. Так, ей, так, чего? Так, камерамды қосып жіберейінші қазір. Бәріңе сәлем, достар, сендермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, көріп тұрсыңдар ма сендер? Екен, ойлаңдаршы, менің үйім жоқ. Хе, мынау біртүрлі естіледі, иә, кәдімгідей. Достар, мен, ойлаңдаршы, ауылымда үйім жоқ. Ей, жительдер, менің үйімді көрген жоқсыңдар ма? Е, Флекси, қубашы, қайдағы үй? Так, мына жительдерден сұрайын. Е, жительдер, менің үйімді көрген жоқсыңдар ма? Үйім жоқ болып кетті ғой менің. Е, Флекси, біз ештеме білмейміз, бар, кетші, не қуып жүрсің? Бар, кетші, бар, үйге бар. Не істеп жүрсің бұл жақта? Так, достар, жительдер, ё-моё, білмеймін дейді. Так, давайте, достар, каналға жазылып, лайк басып отырайық және осы видеоны, өтініш, достар, соңына дейін көрейікші. Сонда, достар, тағы да өте қызықты видеолар шығаратын боламын. Так, достар, енді мен не істеймін? Так, давайте, достар, мен өзіме жаңадан үй салайын. Как раз менде, достар, қазір креатив бар, сондықтан керемет үй салатын боламын. Так, достар, мен деген Майнкрафтта керемет жасайын деп тұрмын, өйткені Майнкрафтта домалақ үй болмайды, яғни төрт бұрышты сондай үй болады. Бүгін мен, достар, Майнкрафтта домалақ үй салатын боламын, дөңгелек үй. Сендерге, достар, енді қазір өте қызық деген ойдамын. Сондықтан, достар, давайте қазірден бастап каналға жазылып, құртпай лайк басып және осы видеоны, достар, өтініш, соңына дейін көріп және достарыңа дейін таратайық. Так, достар, осындай команданы жазамыз да біз. И так, чего? Қате болып кетті ғой мынау. Так, так, достар, осылай undo деп жазамыз и қазір қайтып тұрайық осылай. И все, достар, болды. Так, осылай, мә, достар, как раз деген соң, достар, көріп тұрғандарыңдай, мен деген осындай, короче, доп домалақ қылып үй соққан болатын. Бұл осындай, достар, World Edit дейтін мод. Жаңағыдай мен де, мен жазған командамен жазсаңдар, достар, дәл менікіндей осындай дөңгелек үй шығатын болады, достар. Достар, сосын давайте подписчиктер тақтасын құрайын ба, қалай ойлайсыңдар? Подписчиктер тақтасын құр десеңдер, комментке жазып кетіңдер бәрің, и мен құратын боламын подписчиктер тақтасын. Мә, тілім келмей жатыр, достар. Сосын видео көп шықпағанына ренжімеңдер, енді проблемалар болып қалды. Енді проблема емес, еріндім, достар. Сосын давайте осы видеоны соңына дейін көріп және достарыңа дейін тарат, достарыңа таратып отырайық. Так, все, осылай есігін қоямыз, достар. Есігін дегенде, осындай есікке кіретін жерді, яғни есікке тез кіру үшін ғой бәрі. Так, қазір мен өзіме факелді алып алайын да, енді үйді жарық қылып, әйтпесе жаман болып кетті ғой. Так, так, осылай, а жоқ, осылайынан қоямыз, достар. Так, и так, все, болды, достар, енді жарық болды деген ойдамын үйім. Так, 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 ох, ё-моё, мына болмайды екен ғой. Все, болды, осылай істеп қоямыз. Так, достар, сендерге мына үйімнің іші қалай болып жатыр, мына дөңгелек үйдің? Маған, достар, вроде нормально, иә, әдемі шыққан сияқты. Еще дейтін, достар, мынау биік қой, төбе дейтін кәдімгідей бос тұрады енді. Так, или комментке жазып кетеміз, достар, екінші этаж салайын ба, қалай ойлайсыңдар? Екінші этаж сал десеңдер, келесі видеоға осының жалғасы салып, екінші этаж салатын боламын. Так, достар, так, о, ей, мына жақта болмайды екен ғой, ұмытып кеттім ғой. Достар, давайте, өтініш, каналға жазылып отырайықшы. Мен, достар, тезірек 1000 подписчикке жеткім келеді. 1000 подписчик дейтін ол, достар, енді барлық ютубердің арманы шығар. Мен де, достар, сондай 1000 подписчикке жеткім келеді. 1000 подписчикке жетсек, достар, өте өте қызықты видеолар шығаратын боламын және стрим жасайтын боламын. Стримде дейтін, достар, сендермен бірге ойнайтын боламын, өте қызық болады. Сондықтан, достар, давайте тезірек каналға жазылып, лайк басып және осы видеоның соңына дейін көрейік. Так, ей, мынау болмайды, иә. Так, болмайды екен, қайтып булыжникті орнына қойып жіберейін мен. Все, болды, осылайынан қойып жібереміз. Так, енді осылай тұра ма үйім? Окей, так, осылай, осылай, и ей, не болып кетті мынау? Так, и все, болды. Так, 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 достар, осылай мына жерге тегістеп алайын, достар, өйткені маған ыңғайлы болу үшін. Мынау дейтін че-то дейсің, достар, мынаның дейтін вообще мына үй дейтін қиын болып жатыр маған үй салу ше. Мына дөңгелектің ішіне вообще қиын мынау деген, бір зат сыйса, бір зат сыймайды, сондықтан енді шамалы қиындық туғызып жатыр. Так, қазір мен енді өзіме осылай, так, мына жерге факел қоя тұрайын, иә, осылай, осылай, все. Так, достар, енді мен өзіме тамақ жейтін жерімді қойып жіберейін. Так, тамақты қалай жеймін мен? Ей, былай емес. Так, осылай отырайын ба или қалай отырамын? Ә, достар, дым идея келіп жатқан жоқ маған. Так, жоқ, жоқ, өйстейік. Все, болды, нормально деген ойдамын. Осылай, осылай. Орындықтардың бәрін қойып жібереміз. Все. Так, достар, енді мен өзіме енді қарным ашпас үшін енді тамақтар толтырып салып алайын. Так, достар, мына модқа обзор күтесіңдер ма, достар? Осы модтардың атын білмесеңіздер, достар, маған ВК-ға жазыңдар, бәрін айтатын боламын мен. Достар, сендерге видео ұнап жатыр деген ойдамын. Видео ұнап жатса, давайте, достар, лайк басып отырайық. Көп айтып кеттім ғой че-то. Еба, мынандай продукты бар ма, не? Да ну. Ема, достар. Көріп тұрсыңдар ма? Еба, потолок дейтін осы екен ғой, иә, достар. Мынау дейтін қаншама бір жылға жететін продукты бар ғой, достар, ойлаңдаршы. Еба, бір жылға. Мынаның ішінде дейтін, достар, сәбіз бәрі тұр. Так, алма тұр. Алмұрт бәрі тұр, достар. Так, достар, сосын менің каналымда қандай видеолар көргілерің келеді, давайте комментке жазып отырайық. Қандай видеолар көргің келеді, мен көргілерің келеді, мен де сондай видеоларды шығаруға тырысатын боламын. Так. Вроде нормально, ә? Так. Все, өстеміз. И сет 004 дейміз. Все, болды, мына жерде булыжник қылып тастадық. Так, енді мен қай жерге енді жататын жерді саламын мен? Так, енді маған қазір жаңбыр тоқтатып жіберейінші. Мә, дауыс жаман қатты шығып жатыр маған, достар. Сендерге естілмеуі мүмкін, бірақ маған қатты шығып жатыр жаңбырдың дауысы. Ей, все, болды. Все, достар, қазір мен осы жерге енді жататын жерімді жасайтын боламын. Жататын жер дегенде енді кровать и қасына тумбочка қойып, қасына сағат, анау мынау қойып қоятын боламын, өйткені азында тұрғанда енді оятады деген сияқты ғой адамды. Достар, міне, көріп тұрғандарыңдай, дәл өзімнің скиніммен бірдей кровать таңдаған болатынмын енді. Көк, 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 ой, ой. Көк цвет, достар, көк түс сендерге ұнай ма, қалай? Қандай түстер ұнайды, комментке жазып кетейік бәрін комментарийға. Так. Осылай. И